Мен қазақтың ұлымын. Бұл жер менің жүрегім. Елім үшін соңғы демім қалғанша күресемін. Бірлік елдің күші. Тәуелсіздік ұрпаққа аманат. Алға! Жау шегінді. Біз жеңдік. Алақай, біз жеңдік. Ағайын, ұлттың болашағы біздің қолымызда. Қазақ елі ғылым мен білімге сүйеніп, азат ел болуы керек. Елім үшін жан беруге әзірмін. Бізді атуы мүмкін. Бірақ біздің идеямызды ешкім атып түсіре алмайды. Азаттық рухы мәңгілік. Қазақтың бағы үшін сақтан алашым иманың жиғаның бай. Қазақстанды тек қазақ басқарсын. Біз қарсымыз. Біз тәуелсіздік үшін шықтық. Қазақ елінің намысы аяққа тапталмасын. Бұл біздің отан, біздің жер. Азаттық үшін біз соңына дейін тұрамыз. Тәуелсіз Қазақстан мәңгі жасасын. Жастар елдің ертеңі. Сендерге сенемін. Біздің болашағымыз жарқын болсын. Қазақстан мәңгі жасасын.